Барлықтарыңызға сәлем, құрметті оқырмандар. Біз мына автотсонда келетін тесттерді талдауын жасап жатырмыз. Біздің каналда алыстамай, біздің каналдағы видеоларды қарап, таныстарыңызбен, достарыңызбен бөлісіңіздер. Және мына сұрақты талдаған кезде мұқият қарап алыңыз. Бұл сұрақ аяқ астынан сізге автотсонда тест тапсырғаныңызда келіп қалуы мүмкін. Себебі дәл осы тесттер келеді. Берілген белгілердің қайсысы кері бұрылуға рұқсат етіледі дейді. Қараңыздар, какой из приведенных знаков позволяет сделать разворот? Кері бұрылуға. Енді әр белгіні қарайық. Мына бірінші белгі не деген белгі бізде? Әрине ол мына тектікке қозғалыс деген белгі. Яғни бұл белгі тұрса, сіз оңға да, солға да, кері бағытта да вообще бұрыла алмайсыз, я? Қиылыста тұрса егер. Одан кейін мына белгіні қарайық. Демек мына белгі бізге рұқсат етеді ме кері бұрылуға? Жоқ, бұл белгі кері бұрылуға рұқсат бермейді. Демек бұны сызып тастаймыз. Енді екінші белгі. Бұл солға бұрылуға тыйым салынады деген белгі. Яғни бізде қиылыста орнатылған, я? Солға бұрылуға тыйым салып тұр. Ал кері бұрылуға тыйым сала ма? Кері бұрылуға бұл белгі тыйым салмайды. Түсіндіңіз ба? Осыны шатастырмаңыздар. Көп адам осыны шатастырады. Солға бұрылуға болмайтын болса, вообще кері бұрылуға да болмайды деп ойлайды, бірақ олай емес. Қараңыз, осы белгі рұқсат етеді. Одан кейін үшінші белгіні көрейік. Үшінші белгі мына белгі сияқты міндеттейтін белгі болды. Нұсқаулық белгі, я? Енді бұл да тек оңға деп тұр. Демек сіз тіке жүре алмайсыз, солға бұрыла алмайсыз, тек оңға жүре аласыз. Демек бұл да тыйым салады, я? Оны да сіз тұтаймыз. Төртінші белгі. Мынау не деген? Бұл односторонний жолдың белгісі. Яғни осы белгі тұрса, сіз тек бір бағытта жүретін жолда келе жатсыз. Встречный бағыт жоқ, я? Ол мынау сізде встречный жол, односторонний жолда сіз кері бұрыла алмайсыз. Демек ол да тыйым салынады. Ал мынау бесінші белгіше. Бұл автобус жолағы бар белгі деп тұр. Демек автобус сіз кері бұрылсаңыз, автобус жолағына түсіп кетесіз. Значит, бұл да болмайды, я? Сонда бізде тыйым салмайтын тек мына екінші белгі. Яғни ол да жауабы. Ал енді тексерейік. Әрине дұрыс. Оқырмандар, біздің каналда талдаған сұрақтарды қарап, барлық видеоны қарап алыңыз. Және бізде тек қана сұрақтар талдау емес, оны түсіндіру де бар. Сол видеоны қарап түсініп алыңыз.